Саламатсыздар ма? Менің аты-жөнім Сойынова Жадыра Базарқызы. Мұнайлы ауданы нөмірі 6 орта мектеп директоры боламын. Қазір мен Қарақұлов Сардарбек Рахметаллаевич, мектебіміздің тәрбие жөніндегі орынбасары туралы бір-екі пікір білдіргім келіп отыр. 2010 жылы мектебіміз ашылғанда, бұл жігіт мектебімізге жас маман болып келіп, география пәні мұғалімі болып орналасқан болатын. 1-2 жылдан кейін бұл маманымыз тәрбие мектеп директорының тәрбие жөніндегі орынбасары болып тағайындалды. Бұл маманымыздың енді мектебімізге сіңірген еңбегі, әрине, өте көп. Қандай болмасын тапсырманы жоғары деңгейде орындайтын мамандардың бірі. Мектебіміздің оқушылардың көптігіне қарамастан, мектебімізде қазіргі таңда аудандық ішкі істер бөлімінде тіркелген оқушымыз жоқ. Оның барлығы осы тәрбие жөніндегі орынбасары Қарақұлов Сардарбек Рахметаллаевичтің еңбегінің, қажымай жасаған еңбегінің арқасында деп мен білемін. Және де тәрбие жөніндегі орынбасар бола жүре, болып жүре, бұл кісі аудандық, облыстық, республикалық жетістіктерге де, оқушыларды ғылыми жоба болсын, басқа да пәндік өзінің жарыстарда, сайыстарында жоғары жетістіктерге жетіп жүрген бір жақсы мамандарымыздың бірі.